Қара үйді соғу тикарынан 3 басқыштан ібарат. Біріншісі кереге, яғни үйдің қанатлары. Кереге адамның бойынан биік етіп қырқылады, һәм соңынан жонылады. Бірақ та ол үшін сайланған ағашлардың биіктігінің барлығы бірдей болмайды. Яғни олар жиналғанда har бір қанаттың ені 1 метр болса, созылғанда 2-3 метрге шекем жетеді. Ал бұнан кейін болса шаңырақ соғылады. Шаңырақ бұл қара үйдің дөңгелек күмбез көрінісіндегі төбесі, яғни түтін шығып тұратұғын тәрепі. Соның ұшында қарақалпақларда шаңырақ, түтін сөздері қожалық мәнісінде кейін қолданылады. Сондай-ақ үйдің үлкен ямаса кіші болуы оның шаңырағына байланысты. Ол 2 қатар жуан һәм жіңішке шеңберден барады. Бұл қарақалпақ отауларының басқа халықтардың қара үйінен өзгешелігін білдіретұғын тикарғы белгілерінің бірі болып, осы шаңырақтағы тоғын һәм қос арқалы ажыралып тұрады. Шаңырақтың іші уыққа ұқсаған жіңішке ағашлар менен 4-ке бөлінеді. Бұл гүлдіреуші. Оларды біріктіріп тұрғаны сағанағы, араларындағы келте, ұшқыр ұшлары қалекесі деп аталады. Бұлардың бәрі шаңырақты сұлу етіп көрсету менен бірге беккемлігін де сақлайды. Шаңырақ қара үйдің ең ахметлі бөлігі болғанлығы себеплі оны соғу осы қара үйдің біткенінен дерек береді.